Хәйле кеш, мөхтәрәм милләттәшләр! Сезнең белән батырлар тапшыруы һәм мин Айдар Шәймәрданов. Бу араларда көрәш дөньясында бик күп вакыйгалар булып узды. Шуларның кайберләрен без сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Шушы араларда гына Түбән Кама шәһәрендә татар халкының батыр улы, данлыклы көрәшче Данил Галиев истәлегенә татарча көрәш буенча ярышлар булып узды. Бу бил алышу ярышында 130-га якын көрәшче катнашты. Удмуртия, Ульяновск кебек чит регионнардан килгән көрәшчеләр дә шахты иде. Турнирны ачу тантанасына республикабызның бик дәрәҗәле җитәкчеләре, көрәшнең данын еракларга җибәрү буенча күп көч түккән җанатарлар җыелды. Мин күпме генә көрәшчеләр белән сөйләшмим, аралашмыйм. Барлык көрәшчеләр дә Данил абый турында зур фикерләрдә, зур ихтирам белән аны искә алдылар. Дөрестән дә ул Татарстан гына түгел, Россия төбәкләрендә танылган, дөнья күләмендә танылган атаклы батырыбыз Пахлебаныбыз иде. Менә мин карап торам монда күпләребез яшьләр. Менә дигән үрнәк Данил абый кебек матур итеп, күтәреп алып, гадел итеп тырышсагыз, мин ышанам, сезнең дә киләчәгегез матур, якты булыр һәм сезне дә Данил абый кебек зур ихтирам белән искә алырлар һәм зурларлар. Бу бәйгеләрдә Түбән Кама көрәшчеләре гел беренче булып килде. Бары тик 2005 елда гына команда беренчелегендә Шаллы батырларына җиңелде. Данил Галиев элек-электән күп кенә көрәшчеләр өчен үрнәк булып торды. Аның уңышлары, җиңүләре дә сана бетергесез. Ул грек-рим көрәше буенча спорт остасы, РСФСРның милли төрләр буенча спорт остасы, Татарстан Республикасының атказанган спорт остасы. Данил Галиев 7 тапкыр Татарстан чемпионатында уткан. 8 мәртәбә Россия күләм ярышларда бердә калган. Муса Җәлил турнирын 5 тапкыр ыткан пәхлеве. Данилның мондый бийек үрләргә күтәреләсен беркем дә күз алдына китерә алмагандыр. Чөнки мәктәптә укыган чакта яшьтәшләренең көч, җитезлек ягыннан бик тә калышавы. Аңа аякка басарга әтисенең энесе Госман абыйсы булыша. Ул егетне һәр чакта да үз янында йөртергә, аңа нәрсәдер өйрәтергә тырыша. Биектау районының Әйшә авылы малае Данил Галиев өлкәннәр әйткән сүзләргә колак сала. Күбрәк ашарга кирәк, ашасаң гына ныгыйсың диләр алар. Моннан тыш, яш үсмер чынлап торып спорт белән дуслашып китә. Шушы вакыттан алып яш көрәшче ярыш арты ярыш җиңүләрен яулый башлый. Кызганычка каршы 1993 елда ул вафат була. 1994 елда аның туган авылында, 1995 елдан Түбән Кама шәһәрендә Данил Галиев истәлегенә көрәш ярышлары уза. Данлыклы көрәшче исемен мәңгеләштерү изенән оештырылган ярышның быелгы җиңүчеләре кемнәр? Алар бердә Түбән Кама, 2-дә Шаллы, 3-дә Мамадыш. Көрәшчеләрнең һәр кайсына да киләчәктә уңышлар насыйп булсын. Ә без сезнең игътибарга әлеге ярыш кысаларында булган татарча көрәш үрнәкләренең иң асылларын тәкъдим итәбез. Тапшыруыбызның кунагы татар көрәшенең легендасы, бик күп көндәшләрен аркасына салган атказанган спорт остасы. Ләкин аның белән таныштырганчы без сезнең игътибарга әлеге баһадир башкаруындагы көрәш үрнәкләрен тәкъдим итәбез.
Мухтарым тамашачылар, бізді қунақта Татарстан Республикасының от қазанған спорт стасы Илнар Ахмаджанов. Хәрлі кешілер, Илнар. Хәрлі кеш, Айдар. Хәрлі кеш, құрметті тамашачы. Сен де бек көп еллар бойы күрәш білі шығырләніп, алдың ғорындардан түшмейсен. Мақтау грамотлары, медальлар да есеп-хесепсіз. Қошан күрәш білі шығырләне башлады? Күрәш білі мен өзім 3-ші класта оқығанда, мектепте оқығанда шығырләне башладым. Менің тренерім Айрат Садыков Айрат, Равелович, ол мұна күрәшінің сірлерін үйретті. Алға таба Қазан дәулет педагогика университетінен оқуға кіргештім. Ұстазым Вақиф Дәулетшин білен шұғылына башладық. Ол мұна күрәшінің алға таба нешек нендей Камилләштерге ярдәм итті. Мұна сен ұзын спорт жолы ұзын. Шулар арасында иң нәтижелісі, иң зор ұмышын қайсысы деп танысың? Бірінші ратта айтып кетесім келе бек зор рахмет. Біздің федерация басшылықларына Марат Гетшіға, Джадат Мирхатшіға, Мариев Марат Мансурышіға. Алар бізге шындай күрәшлер ұйыштырып, матур-матур күрәшлер ұйыштырып, бізге өзіміздің көрсетірге, матур күрәш көрсетірге ярдәм етелер. Менің күрәшті ең есте қалған ол бірінші тапқыр Татарстан біріншілігін һәм Ресей біріншілігін ұтып болып тұрайын. Мына сенің ұстазың Вақиф Дәулетшин, ол республикамыздың ең ұстаз тренерларынан бірісі. Ярышларға әзірленген уақытта сенің нені талаптар қояды? Вақиф, мына ярышларға әзірленген уақытта өзіңнің һәрбір қолданасы приемдарыңды кәмілләштіріп бітіреге. Күрәшкә шыққаштан өзіңді тыйнап тұтуға, матур күрәш көрсәтерге, хистиғыларыңа қолдатырға үйретемін. Таған, Илнар, шында әйтіп ұзырға керек, сен өзіңді тренерлық үші білен шығырләне башлағансың, үшің білен таныштырып кетен. Әйем, өз Илхам Усманыш білен, оның ярдәмі білен, Риан Тазалышта, педагогик университетті, оның рахмет, ол бізге Рапнеда туып өскен малайларға қазанға келгештің күрәшлерін дауам етерге мүмкіншілік берді. Хәм біз Қазан дәулет педагогик университетінде атнаға екі мәртебе тренировкалар апарамын, мен апарам өзім. Аларны басқа жерлерде үйірмеске, алға таба күрәшерге мүмкіншілік береміз. Әр кішінің де тұрмыш жолы өз қағидалары болады, сенің тұрмыш қағидаларың нендей? Менің тұрмыш қағидалары өткендерін біліп, алға таба қарекет етерге. Бір қашан тоқтап тұрмасқа келе алға таба. Келешекке қойылған мақсаттар, бұрышлар бар ма? Келешекте алла берсе мен қазіргі уақытта аспирантурада оқимын, алла берсе оқу бітіріп, алға таба өзімнің білгендерімді федерацияға, күрәш федерацияына болашырға, алға таба татар күрәшін өстіруге болашырға өзімнің білгендерімді беріп қалдырайын. Илнар, сенің тренерлік ішіңе кері қойтық әлі, міне сенің қарамағыңда шығырланған егітлер арасында сәлеттілері бар ма? Кімдер алар? Менің қарамақта біздің районнан шыққан күрішшілер Рәсул есімді малай бар, Олег есімді малайлар. Бізді бет татар малайларына күрешмейін, әлі орыс ауылларында да күрешмен шығырланған. Алар алға таба менен де яқшырақ күрешірді үмітленіп қаламын. Аларға өзімнің білген барлық білгендерімен беріп қалдырасың керемін, үйретесің. Илнар, сен ғамына күрешшілер қойдан іштіп, қойдан біліп келеді, ғыммен шығырлену үшін мүмкінділіктер бар ма? Әйе, әйткенімше бізге Риан Тазалыш мүмкінділік берді. Біздің зор залы бар, екі кавер залда шығырлерге тренажерлар да жетерлік. Біліп келу тұрында күрешшілер өзара сөйлесіп, соревнованиялар уақытында біліп, өздері келіп, тілектерін білдіреді. Мен бір қашанда кері қаққаным. Илнар, тамашашыларға не тілектер айтасың? Тамашашыларға біздің күрешшілерге келулерін, қарауларын, тамашашыдан басқа күрешшінің емі қалмайды. Тамашашы көп болған сайын күрешшіге де көңілді күрешшілерге, и матурға күрешшісі де келе, матур ауылдар көрсетесі келе. Сізді алға таба ярышларда күтіп қалам. Илнар, бізге келгенің үшін бек зор рахмет. Сенің алға табада сик әлтәсіз, кертәсіз еллар ұзырға насип болсын. Есенлік, саулық сенің. Өзіңізге бізді алғымай болсын. Келесі, шарушыны рахмет. Мұхтарым тамашашылар, бізді қонақта Татарстан Республикасының от қазанған спорт стасы Илнар Ахмаджанов еді. Сіздің алдыңызда 90 килограмм өлшеу ауырлығының ең күшті күрәшшілері. Қызыл киімнен Шалыдан Айнур Шайхетдинов. Оның тренері Рақип Файзуллин. Илнар Ахмаджанов, тумышы білен балық бестесінен, Вахитов районы командасы үшін шығыш жасайды.
Аның оңышлары турында бір тапшыру қысаларында ғана силеп бітіруде мүмкін түгіл. Шенке ұл еш болуына да қарамастан, бек ұзын, шулық вақытта нәтижелі спорт елі ұзды. Татарстан Республикасының ең үмітлік күрәшшісі, түрлі ярышларда жеңулер яулаған, дәрежелі кіндәшлерін арқаларына көтеріп салған, ат қазанған спорт ұстасы Илнар. Ахмеджановның сәләтті табиғаттан келеді. Шенке дайыми шығырләнулер алып барсаңда, гіл юғары басқыштардағына тұру шақты қатлаулы іш. Илнардың күрәшші болып туғаны кілемге шығы басқышта яқшы көріне. Ол физик, күш, күрәш сырлерін өзләштіріп кіне қалмаған. Әмилли түрі біздің фәлсәфәсіне түшінген, өзінің тәні хәм жаны білен идара етінуінде кәмелләштірген батыр. Муса Жәлел турнирында Ахмеджанов 9-шы жеңуін яуласа, төп рекордшыларының бірсі болған балташты Айдар Хайреддиновны қуып жетерген мүмкін. Әміне Герой Шағыр турнирында 11-шы жеңуін яулаған Шаллы батыры Айрат Ғилаевқа қадар шақты ерағырақ әлі. Ғұмымен Шаллыда күрәшшілер бик көп. Бұл көрсеткіш тренерларының нәтижелі ішлеріне барып тұташа. Әйтик, Илнар Ахмеджановның күндәші шулай ұқ Шаллыдан болуы бұл сөзлерге мүхір суға. Күрәшшілерге де тамашашыларға да яқшы таныш рақип Файзуллин, шәкіртлеріне милли түріміздің асылын тулысынша ашып бере көресің. Әйтик, оның шәкіртлері Хафиз Валиев, Билбоу күрәші бойынша ұзған дүния чемпионатында бірінші орынға лайық болды. Шулай ұқ Айрат Ғилаев, Айнур Фазылов һәм башқа бик көпкіне оқушылары спорт дүниясында бейік үрлерге көтерілді. Муса Жәлел турнирында Шаллы командасы ең юғары басқышына өзінікі итті. Ярыш барышында Шаллы тамашашысы 90 килограмм үшеу ауырлығында Вахитов районы командасынан болған Илнар Ахмеджановтың бірінші орыны алашағында шекленмәді. Шынки, шыннан да ұста күрәші ол. Шынысы қызғаныш. Бірнеше йыллар элек алдыңғы орындарда ерген Илнарның туған түбәге Балық Вистәсі районы командасы соңғы уақытта бірінші орындыққа да кіре алмай. Алдағы ярышларда Илнар үз түбәге үшін шығыш жасарға жиыны. Бәлкі ол әлігі ғамәлі білен Балық Вистәсі күрәшшілеріне яңа күш үсті. Чөнки бары тик үрнәк булгандагына аның кебек буласы аңа тиңләшәсе килә. Быйылгы Муса Жәлел турнирында җиңү яулаган Илнар Ахмеджанов үзенең тәрбиясе, кеше, осталыгы белән көрәшчеләргә үрнәк булып тора. Аның тарих битләренә алтын хәрефләр белән язылачагына шик юк. Бәйгенең иң авыр үлчәве мәйданда авырлыклары 130 килограммнан арткан баһадирлар. Илдар Габбасов һәм аның көндәше Айнур Фазылов. Югары үлчәү авырлыгын икегә бүлгәч, жеңілеректер арасында үстінлікіні Ильяс Галимов жетекледі. Аңа гәуде ауырлығы 180-нен артқан Илдар Габбасов, шулай ұқ шақты саллы Рүстем Мұхамовлар білен күрәшу зур күш тәләп етті. Алыплар арасында Илдар Габбасов барлық күндәшлерінде жеңіп финалға ауызды. Әлі күлчеу ауырлығында Рүстем Мұхамов, Юрий Сабанов көбі күшлі спортшылар да бар еді. Алар бірінші еленіште ұқ ұшырашты. 180 килограммнан юғары ауырлықтағы күрәшшіні арқасына көтеріп салу бик зур хәйләкәрлік һәм күш тәләп етті. Ләкин Муса Жәлел турнирында Илдар Габбасовқа қарсылық көрсетушілер бик аз болды. Айнурның тырышлығын есепке алып, Шаллы шәһәренең пассажирлар автокомбинаты жетекшісі Раиф Ғимадиев аңа 30 000 сум көләмендә премия тапшырды. Шаллы халқының әнә шулай бір-бірсенә ярдәм итеп торуы аларға зур дәрәҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирә дә инде. Бу юлы да Шаллы көрәшчеләрен берләштергән команда иң бийек баскычта. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе шашуларга кадәр көннәрегез имин булсын. Сау булыгыз.